Алуинаның меншікті мерекесі нағыз сағынышқа толы кеш болды. Отандық шоу-бизнестің ортасында 30 жасын атап өткен әншінің әжесіне айтар алғысы шексіз. Өткені 5 жасында ата-анасының қамқорлығынсыз қалған өнер иесінің бүгінгі жетістігі сол кісінің арқасы. Отандық шоу-бизнеске Луина есімімен танымал Луиза Қарымбаева әкешесінен ерте айырылып, ата-әжесінің қамқорлығында болған. Қарапайым жанұяда өскен ол әнші болуды армандағанын айтады. Оның бала қиялына қанат бітірген әжесі немересінің әр қадамын қолдап жетістіктеріне қуанады. Мені осы уақытқа дейін бағып қағып өсірген әжеме алғысым шексіз. Осыдан 7 жыл бұрын атам қайтыс болды. Ол кісі 5 уақыт намазын оқыған имам болатын. Жұмыс кестесіне байланысты әжеме жиі барып тұрған мүмкіндік бола бермейді. Сонда сәттерде мені сағынып ешкімге көрсетпей көз жасына ерік беріп жылап алады екен. Әнші күні кеше 30 жас мерейтойын әріптестерінің арасында атап өтті. Бала арманы орындалып, ән әлемінде өзіндік орнын қалыптастырған Луинаның ендігі жоспары қандай? Әр қыз баласына тұрмысқа шығу, қыз болады кету демекші. Луинаның өзі қазір бақыты деп ойлаймын. Әрине бәрі айтады тұрмысқа шық деп. Мен ойымша жігіт сөз салса екен деп бәріміз айтамыз қайта-қайта. Бірақтан енді айта беруге қажет жоқ. Қызға айта берген сайын қашқақтай береді. Луина өмірлік жары болар жігітті осыдан 7 жыл бұрын жолықтырған. Ол азамат алғашқыда продюсер ретінде өзін таныстырса, кейін сүйіктісі атанып үлгерді. Өнер жолын таңдаған қыздардың көпшілігі тұрмыс құруға асыға қоймайды, өйткені мансап қуып танылуды көздейді. Мәселен, солардың тізімінде мен де бармын. Сондықтан Луина алдағы уақытта тұрмысқа шығып, ана атанып үлгереді деп ойлаймын. Ал әншінің отандық шоу-бизнесте ет жақындары той ауылының алыс емес екеніне сенімді. Олай болса, Жомарт пен Луинаның қыр астындағы қуанышында қауышайық. Серікқазы Аязбаев, Дәурен Мерғалиев, Ревью жаңалықтары.